жылдам хабарнама, 2,5%-дық несие берілмек. Бұл қашан болады және қандай? Сәлеметсіздер ме достар? Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басып, видеоны соңына дейін қараңыздар. Жастарға жеңілдетілген тәртіпте 2,5%-ға болатын несие қашан беріледі? Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау бірінші вице-министрі Ахмади Сарбасов. Еліміздегі жастарға 2,5%-бен несие беру келесі айда басталатынын айтты. Еңбек министрлігі ережені әзірледі. Тиісті бұйрық шығып, әділет министрлігі тіркеуден өтті. Біздің ведомствоға қатысты шешім қабылданды. Қазіргі кезде жергілікті атқарушы органдармен бірлесе осы тектегі бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Осы айда жергілікті атқарушы органдар мен қаржы министрлігі несие кесіліне қол қояды. Сондықтан келесі айдан бастап безіруге мүмкіндік жасалады, деді Сарбасов Сенатта өткен баспасөз мәслихатында. Бұдан бұрын хабарландырылғандай, былтыр 42-ге жолдауында Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев жастарға жеңілдетілген тәртіппен жылдық өсімі 2,5% болатын шағын несие берілетінін айтты. Атап айтқанда, жастарды кәсіпке тарту үшін 6000 азамат 5 жыл мерзімге 2,5%-мен шағын несие беріледі. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенованың айтуынша, ол несиенің сомасы 5 миллион теңге болмақ. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісе отырыңыздар.